Қоғамдағы әлеуметтік мәселелерге қарасты Қазақстан халық ассамблеясында салауатты сана жобасы іске асырылмақ. Жоба күні кеше жұртшылыққа таныстырылды. Толығырақ бейнематериалда. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Қазақстан халқы ассамблеясының 33-ші сессиясында сөйлеген сөзінде ассамблея нашақорлық, құмарпаздық, лудомания, тұрмыстық зорлық, зомбылық, вандализм және ысырапшылдық сияқты әлеуметтік кеселдермен күресуде маңызды рөл атқаратынын жеткізген болатын. Осы тұста Қазақстан Республикасы президенті бұл тапсырманы орындау мақсатында Қазақстан халқы ассамблеясы аналар кеңесінің мәдениетті ана, мәдениетті ұлт жобасы аясында салауатты сана жобасын іске асыру қолға алынып отыр. Мысалы, тойдымылық пен өлім басқа да шара өткізгенде, адам өз мүмкіндігіне қарамастан барынша шашылу, аса төк ысырапшылдыққа жол беру басымды қалып барады. Жаңа бір-біріне жаңа қызығу, анау мықтығып жасап қойды, мен мықтығып жасамай жатырмын, анау керемет үй соғып қойды, мен соқпай жатырмын деген көрелмаушылық, қызығушылық, қызғаншақтық, бір өте жаман әдеттер біздің қоғамда пайда болды. Оны өздеріңіз көрсіздер. Соның аяғы неге әкеп соғып атыр? Ысырапшылдыққа әкеп соғып атыр. Ал ысырапшылдық сол семьяның экономикасын төмендеуіне, жаңағы қаржылық жағдайдың тапшылығына әкеп соғып атыр. Бұл бастама ана мен бала денсаулығын қорғауға бағытталған маңызды қадам ретінде бағалануда. Алдағы уақытта жоба қоғамдағы аналар рөлін нығайтып, олардың денсаулығы мен салауатын жақсартуға ықпал етуді мақсат етуді көздеп отыр. Жаннұр Әбдіраманқызы, Аслан Қожахметов, Әлімжан Ақпаев, 77 News.